Ел іші өнер кеніші. Аудандарды аралап келе жатқан өнеріміз саған Қазақстан атты 35-ші облысты көркем өнерпаздар байқауы Лисаков және Рудный қаласында жалғасын тапты. Қос шаһар көлемі жағынан шағын болғанымен олардың шығармашыл ұжымдарының беделі биік, әлеуеті әлді. Моно қалаларда өрбіген өнер фестивалі алып шаһарларда ұйымдастырылатын масштабы кең мәдени шаралардан ешбір кем емес, тең дәрежеде жүзеге асты. Жаңа таланттарға жол ашу мақсатында ұйымдастырылған байқау өңір аумағында өмір сүріп келе жатқан өзгөт өкілдердің мәдениетін дамытуға, өнер арқылы еліміздің ырыс берекесін арттыра түсуге арналды. Сол себепті сахна төрінде орындалған туындылардың дені ұлттық тақырыпты қамтиды. Ән мен жырдан шашу шашылған шарадан көрерменнің рухани азықтанғанын айқын аңғаруға болады. Артисты нашего города были самыми лучшими в области. Біздің қаламыздың өнер саласы аймақ бойынша әрқашан алдыңғы қатардан көрініп келеді. Мәдениет майталмандары өлке намысын тек өнер көлемінде ғана емес, республикалық додаларда да лайықты қорғап, жүлделі орындар еленіп жүр. Жергілікті шығармашылық ұжымдарына тек табыс тілеймін. Лисаков қаласының өнерпаздары концерттік бағдарлама аясында ән шырқап, күй шертумен ғана шектелмеді. Жергілікті мәдениет саласының өкілдері көпшілік назарына театрландырылған қойылым ұсынды. Қазылар алқасы фестивальға қатысушылардың бұл ерекшеліктерін жоғары бағалады. Қазағымның жан айқайы жеп барады. Көкейімді кегім кернеп жаным шат. Ей қалай, жауымызды жеңейік. Жеңгірші бар дерді төгіп төгейік. Кезек Кеншілер қаласының көркем өнерпаздарына да жетті. Қостанайдан қызыл кетуге келген қонақтарға Рудный мәдениет ошағының өкілдері өз өнер қоржындарынан ең таңдаулы деген орындауларды ұсынды. Жалпы іске асып жатқан шараға тек меймандардың ғана емес, жергілікті өнерпаздардың да көңілі толады. Бұл фестиваль биылғы жылы Қазақстанның мәдени құндылығына және осы елімізде тұратын халықтардың әртүрлі шығармашылықтарына арналған. Бүгінгі іс-шарада біз қаламыздың жасы мен қарты қосылып, бәріміз бірігіп, қаламыздың мектептері, музыкалық колледжіміз, өзіміздің көркем өнерпаз шығармашылық ұжымдары баршамыз бірігіп, осы бағдарламада әртүрлі жанрда өзіміздің концертімізді халыққа ұсындық. Талай талантты тұлғаларды тудырып, тұтас елге танытқан қос шаһар өнерпаздары халық мұрасы мен заманауи шығармашылықты үздік үйлестіре білді. Осылайша мәдениет саласының өкілдері өнер байқауының қорытындысында топ жарғандар тізімінен табылуға талпынды. Айдын Шайкенов, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.